Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз өте тез жасалатын пирог сметаник дайындаймыз. Асыққанда немесе аяқ асты қонақ келе жатқанда өте ыңғайлы. Коржықтар сияқты песочный тестосын айтсаңызшы. Дәмі нәзік, үлпілдек пирог. Видеолар аптасына 3 рет шығады. Өткізіп алмау үшін осы видеоға лайк басып, колокольчикпен тіркелуді ұмытпаңыздар. Ол үшін біз 250 грамм ұнға 1,5 шай қасық қопсытқыш араластырып, 200 грамм сары майды ұнға салып алып, үккіштен өткізіп, 4 қасық қантты және 1 жұмыртқаны жарып, кішігірім сүт, айран немесе су қосып, жақсы қамыр илейміз. Қамырды формаға салып, қолмен жайып алдым. Сол мезетте былайша айтқанда кремімізді дайындаймыз. 600 грамм қаймаққа 1 бокал толтырма, яғни 180 грамм қант саламыз. Дәм беру үшін кішігірім ванилин сеуіп және 4 жұмыртқаны жарып, толықтай бір келкі болғанша венчикпен немесе вилкамен араластырамыз. Дайын кремді қамырдың бетіне құямыз. Қамырды биігірек етіп жайып аламыз, кремнен сәл асып тұруы керек. Песочный тестаны жарты сағаттай тоңазытқышта тындырып қойсаңыздар болады, немесе алдын ала 1 күн бұрын жасап, керек кезде қолдансаңыздар болады. 180 градус қызып тұрған пеште әр духовкаға байланысты 30-35 минут піседі. Қамыры мектеп кезінде жеп жүрген корждар тәріздес, қаймағы нәзік, влажный, екеуі бірге ерекше үйлескен. Жасап көріңіздер, тез дайындалады. Рецепт ұнаса лайк басып, колокольчикпен тіркелуді ұмытпаңыздар.